Енді біздің мынау елбасымыз президент Қасым-Жомарт Кемелевич қазір айтып отыр ғой, халықтың жағдайын көтеру керек. Ол үшін ең біріншіден экономикамызды көтеру керек. Сондықтан осындай үлкен кәсіпорындар ат салысып, салық жағынан көптеген үстісіне нелер болады, жаңағы налогтар төлейді, салық. Соған байланысты біз өзіміздің ойымызды ортаға салып, тағы да ақылдасамыз, басшылармен кездесеміз. Бүгін мен түстен кейін осы облыс басшыларымен кездесемін. Сонда қандай болып жатқан проблемалар туралы, осы Шығыс Қазақстанда, осы кәсіпорындарда, осы еңбек ұжымдарының ұсыныстары болса, соларды жеткізіп, сол алдағы уақытта содан бір жақсы жағдайларға жеткізуге тырысамыз. Танталовое производство, горно-обогатительный комплекс.